Хабарымызды жалғастырамыз. Адмирал ойын-сауық орталығында дөрекілік көрсеткен Сергей Губскийге 3 тәулікке әкімшілік қамақ қалынды. Естеріңізге сала кетейін, 1-ші маусым күні арнайы мониторинг тобының рейді кезінде телеарнаның түсірілім тобы себепсіз сөз естіген болатын. Мобильді топ нысанға карантин режимінің сақталуын қадағалап, насихат жұмыстарын жүргізу мақсатында кірген. Тәртіпке бағынғысы келмеген кәсіпкер моральдық әдептілік нормаларын бұзып, арнамыз қадір-қасиет пен іскерлік беделге нұқсан келтірді. Осы жайтқа байланысты әкімшілік кодекстің 434-ші бабы бойынша хаттама толтырылып, сотқа жолданған. Бүгін онлайн сот отырысы өтіп, айыпталушы Сергей Губскийге қатысты қаулы шығарылды. Қаулына Ақтау қалалық мамандандырылған әкімшілік сотының судьясы Аташева Аида Орынханқызы оқыды. Исполнение постановления возложено на управление полиции города Ақтау. Постановление может обжаловать на конституционном магистратской области через специализированный следствие города Ақтау в течение 10 дней. Судья Аташева. Губский, потерпевшая, вам понятно постановление суда? Есть? Ничего, у вас слышно. Я наложила взыскание в виде ареста сроком на 3 суток. Губский, я вас закрываю на 3 суток за особое дерзкое поведение, понимаете? Вы не должны были вести себя так в любом случае, не посылать никого и не оскорблять своими действиями.